Армыстар, эфирде жаңалықтар уақыты, студияда Қуанша Санғызы, сурда аудармада әртесім Жанбота Сәрсенбаева. Грек-рим күресінен Париж Олимпиадасының күміс медаль егері Демеу Жадыраевқа Жетісу облысының құрметті азаматы төсбелгісі табысталды. Анасы Күлипа Бижановаға облыс әкімі Бейбіт Исабаев Шаркент қаласынан үй сыйлады. Ал балуанның алғашқы жаттықтырушысы Жұмахан Тұрғанбеков пен жеке жаттықтырушысы Боранбек Қоңыратовқа ақшалай сыйлықтар берілді. Қазақстан атом электр станциясын салуға кірсе, бұл істе жалғыз болмайды. Энергетика саласындағы халықаралық ұйымдар қол ұшын созады. Мұны америкалық сарапшы Елена Теплинский мәлімдеді. Атом энергиясы жөніндегі халықаралық агенттік Біріккен Ұлттар ұйымы атом энергиясы операторларының әлемдік қауымдастығы бір кісідей атсалысады. Себебі бейбіт атомды пайдаланушы елдер мен компаниялардың барлығы әлемдегі атомдық экожүйенің тұрақтылығы мен қауіпсіздігіне барынша мүдделі. Елена Теплинскийдің айтуынша, техногенді апаттардың алдын алу мақсатында үш сатылы сақтандыру жүйесін енгізуден бастап, жобаны қаржыландыру станцияны іске қосуға дейінгі барлық кезеңде Қазақстан халықаралық қауымдастықтың көмегіне толық арқа сүйей алады. Сарапшы атом электр станциясының табиғи апат кезіндегі қауіпсіздігі қаншалықты деген журналист сұрағына да жауап берді. Қазіргі таңда пайдаланатын немесе салынып жатқан реакторлар үшінші технологиялық буынға жатады. Ол станция орналасқан аумақта табиғи апат болғанның өзінде автоматты өшіру арқылы реактордың бүлінуіне жол бермейді. Қазақстанның тізіміндегі компаниялардың барлығы осы үшінші буындағы технологияны қолданады. Бұл реакторлар қауіпсіз. Ал атом станциясын кім нақты салу керектігін Қазақстан әрине өзі таңдайды. Таңдау елдің қаржылық моделімен ұштасатын тиімді экономикалық негіздеме мен кесімшарт ұсынған компанияға түседі деп ойлаймын. Экологияға зиянын ең аз тигізетін қуат көзі ядролық энергия. Қоғамда қалыптасқан түрлі пікірге ақыштың Radiant Energy компаниясының сарапшысы осындай дәйек келтіреді. Атом электр станциясы экономикалық тұрғыдан да тиімді. Мәселеді одан бас тартқан Германия қазір қиын жағдайға қалған көрінеді. Энергия тапшылығын шешу үшін қомақты қаржы шығындауға мәжбүр. Кейінгі жылдары кәрі құрықты жайлаған энергетикалық дағдарыс Германияға тіптен ауыр тиді. Өйткені атом энергиясынан бас тартқан соң оны алмастыру үшін әлде қайда қымбатқа түсетін балама энергия көздерін іздеуге кіріскен. Бірақ ол елдегі энергия тапшылығын шешуге аздық етіп тұр. Мені уайымдататыны бүкіл әлем атом электр станцияларын салып алға ұмтылып жатса, Германия одан бас тартып кері кетіп жатқан сияқты. Себебі атом электр станциясы технологиялық прогреске тікелей әсер етеді. Қазір өндірісте қауіпсіз АЭС салудың құралдары жаңа формада шығып жатыр. Олардың климатқа еш кері әсері жоқ. Шынымды айтсам, KKI-2 сияқты электростанциясының болғанын қалар едім. Себебі ол жерде қауіпсіздік әлем бойынша бірінші деңгейде. Бірден бас тартпай, мәселеге байыппен қарау керек еді. Ядролық қалдықтарды қайда жіберу жағын ойлануға тиіспіз. Бірақ оның шешімі станцияларды жабу болғаны қалай? Германия ғана бас тартты. Біз Фукусима апатынан кейін аяғасты барлығы әстерді жауып тастадық. Бізден алыста болған апат қой. Меніңше бұл шешім өте асығыс жасалды. Қазір халық арасында жасыл энергетика көздеріне қатысты үлкен талқы бар. Германияда энергияны көп мөлшерде талап ететін өндіріс көп, сондықтан тезірек бір жолын табу керек. Рас, Фукусимадағы апаттан кейін Германияда атом станциясынан бас тарту мәселесі қызу талқыға түсті. Саяси ұпай жинау мақсатында Жасылдар партиясы АЭС-тің экологиялық зиянына қатысты идеяны алға тартып, халықты өз жағына шығаруға күш салған. Ақыры дегендеріне жетіп, 2011 жылдан бері қарай станцияларды біртіндеп жаба бастады. Былтыр сәуірде соңғы шөнің жұмысы тоқтады. Radiant Energy Group сарапшысы Марк Нельсонның айтуынша, бұл шешім Германияның экономикасына әсер етпей қоймады. Біраз жылдан бері энергия бағасы шарықтап тұр. 2022 жылдан бері баға айтарлықтай өскен. Германия атом станцияларын сақтап қалғанда ондаға миллиард еуросын үнемдереді. Бұл тек АЭС қуатын пайдаланатын компаниялар ғана емес, қарапайым тұтынушыларға да қатысты. Станцияларды сақтап қалғанда электр қуатын өндіретін кәсіпорындар елден кетпеседі. Соңғы атом станциясын жапқаннан соң Германияда ауаға таралатын көмір қышқыл газ эмиссиясының сәл азайғаны рас, бірақ бұған станция емес, энергия өндіріп, оны тұтынатын өндірістердің елден кетуі себеп. Неміс экономикасына кесірін тигізетін тағы бір фактор осы болса керек.
Немістер 2011 жылы атом станциялар керек емес деп есептесе, 2022 жылдан бері қарай олардың қаншалықты маңызға екеніне көзі жетті. Қазір Бельгия, Нидерланд, Франция, Швейцария сынды Еуропа елдері атом энергиясын қолданып жатыр. Тіпті бұған дейін көмір жағып келген Польшаның өзі ұлттық атом энергиясы бағдарламасын дамытуға кіріскен. Ең таза деген атом электростанциясы бөлетін көмір қышқыл газының үлесі киловатт сағатына 2,5 грамм шамасында ғана. Ал әлемдегі атом станцияларының көбі ауаға 5 граммдайын бөлет, дейді Марк Нельсон. Америкалық сарапшының пікірінше, АЭС-тің экология тұрғысынан ғана емес, экономика тұрғысынан да тиімділігі жоғары. Бақыт Топтаева, Ердана Ержанұлы, 24 кезет. Атом энергиясын пайдалануда Қазақстанның әлеуеті зор. Чехияның атом энергетикасы жөндегі бас директора, дүниежүзілік ядролық қауымдастық төрағасының орынбасары Богдан Зроник Қазақстанда атом электр станциясын салу мәселесіне қатысты осындай баға берді. Әлем бойынша атом энергетикасы саласында тәжірибесі мол, позициясы мығым елдің бірі. Чехия мұндағы қос атом электр станциясы Дуковоны мен Темелин елдің басым бөлігін электр энергиясымен қамтамасыз етеді. Қазіргі уақытта Чехия электр энергиясын жеткілікті мөлшерде беріп отыр. Алайда көмір өндірісін біртіндеп қысқартатын болсақ, көрсеткіш өзгереді. Сондықтан ең алдымен атом энергиясы арқылы газ есебінен қуат көзін арттыру қажет. Қазақстан ядролық отын жеткізу жағынан бұрыннан мықты. Демек осы саланы одан әрі дамыта алады. Меніңше ядролық құрылғылардың жаңасын құруға Қазақстанның әлеуеті жетеді. Бұл жергілікті өнеркәсіпті одан әрі жетілдіруге мүмкіндік береді. Израиль әскері Газа секторында мектепке шабуыл жасады. Рейтер агенттігінің хабарлауынша әуе соққысынан 100-ден астам адам қаза тауып, ондаған палестиналық жараланған. Израиль қарулы күштері Хамас ұйымының басқару орталығын жойдық деп хабарлады. Ал Палестина билігі мектепте баспанасынан айырылған бейбіт тұрғындар болды, дейді. Шабуыл кезінде онда 250-ге жуық адам болған анықталды. Құтқару жұмысы әлі жүріп жатыр. Жапонияда алғаш рет жойқын зілзала қаупы туралы дабыл жүйесі іске қосылды. Осылайша ұлттық метеорология агенттігі 29 префектураның 707 әкімшілік аумағында жерасты дүмпуі кезіндегі дайындықты пысықтаған. Ескертуі негізінен Сидзуоки қаласынан Токионың батысына дейінгі аумаққа созылып жатқан 800 шақырым жерде жасалды. Гардиан басылымының жазуынша бұл аймақта әр 100-200 жылда 8-9 балдық зілзалалар болып тұрады екен. Естеріңізге сала кетейік, Жапония премьер-министрі Фумио Кисида елдің оңтүстігінде 7,1 балдық жер сілкінісі болған соң Орталық Азияға сапарын кейінге шегерген болатын. Ұлы ойшыл Абайды әсіресе түрік жұрты ерекше құрметтейді. Абай Құнанбайұлының Ангара, Ыстанбұл, Анталия, Алания мен Трабзон қалаларында ескерткіші бой көтеріп, бірнеше саябаққа есімі берілген. Сондай-ақ ақын кітаптары түгел түрік тіліне тәржімаланған. Осы орайда Анкарада қазақ ағартушысы Абайдың 179 жылдығы атап өтілді. Түркия астанасындағы ақынның ескерткішіне гүл қою рәсімі өтті. Оған еліміздің елшілігі мен халықаралық түрксу ұйымы және қала тұрғындары қатысты. Жиналған көпшілік ақын рухына тағзым етті. Абай күні бүкіл Қазақстанда ғана емес, күллі әлемде тойланып жатыр десем қателеспейміз. Бүгін Анкараның төрінде Кечерен ауданында Қазақстан Республикасының Түркиядағы елшілігі мен халықаралық түрксу ұйымы бірігіп Абай атамызды еске алып, бүгін ескерткішіне гүл шоқтарын қойды. Абай атамыздың жалпы әлемге Абай атамызға деген құрмет ерекше білесіздер. Оның ішінде түркі әлемі Абайдың шығармаларын өзін өте ерекше сыйлайды. Абай күні Қытайда да аталып өтті. Ұлы ақынның шығармалары мен еңбектері Бейжіңде дәріптеліп насихатталды. Рухына тағзым етіліп, Абай оқулары ұйымдастырылды. Ұлы ақынның ескерткіші Бейжіңнің ең көрікті саябақтарының бірі Чаоянға 2014 жылы орнатылды. Бүгінде бұл жер қазақтар жиі серуендеп рухани демалатын орынға айналған. Абай күнін мерекелеуге арналған іс-шара ойшылдың бюстіне гүл шоқтарын қоюдан басталды. Бұдан кейін мереке Абай оқуларымен жалғасты. Ғылым таппай мақтан ба, орын таппай баптан ба, құмарланып шаттан ба, ойна босқа түйуге. Бес нәрседен қашық бол, бес нәрседе асық бол,
адам болам десеңіз. Біз достарымызбен абай күніне келдік. Мен бүгін әшімпаз өмірінеге осы өлеңді айтам. Мен өте қуаныштымын Қытайда абай өлеңін айтуға. Жыл сайын қытайлық жұртшылықты абайдың еңбектерімен таныстырып, оның шығармаларынан челлендж ұйымдастыру дәстүрге айналған. Биылғы іс-шарада ғұламаның өлеңдерін оқушылар қазақ және қытай тілдерінде оқыды. Бейжің халық аспаптар оркестрінің әртістері күй орындап, абайдың әндері шырқалды. Қазақ ұлты туралы концерт болып жатса, абайдың әні міндетті түрде ол концертте орындалады. Абайдың әнінің мелодиясы да өте адамға бірден жақын келетін мелодия, адамның жан жүрегінен шығатын мелодия. Сондықтан сөзін түсінбеген көрерменнің өзі бұл жерде абайдың әні шыққан кезде балқып кетеді. Бұл іс-шараның маңызы зор. Абай өлеңдері мен шығармалары қос тілде оқылып, көпшілікке таныстырылып отыр. Бұл екі ел арасындағы мәдени қарым-қатынастың көрсеткіші. Қазақстан мен Қытай арасындағы достықты нығайта түседі. Біздің баспа мұндай бастамаларды қолдап, әрқашан демеу көрсетуге дайын. Бұл күнді атап өтуге бірқатар дипломатиялық миссиялардың басшылары, мемлекеттік органдар, зиялы қауым мен қазақ диаспорасының өкілдері қатысты. Меймандарға Хакім Абайдың жинақтары, оның қазақ философиясы мен әдеби тілді қалыптастырудағы рөл таныстырылды. Руслан Бақытбекұлы, Мадияр Ерсайын, 24 KZ, Бейжіңнен. Ұлы Абайдың туған күні Ресей астанасында да тойланды. Жергілікті қандастар мен Қазақстан елшілігінің қызметкерлері жыл сайын бұл күні Мәскеудің Чистые пруды саябағында ақының ескерткішіне гүл қойып, кемеңгер бабамыздың рухына тағзым етуді дәстүрге айналдырған. Биыл да Абай оқуларына қоғам қайраткерлері, Ресейде жүрген қазақстандықтар, қандастар мен Абай шығармашылығын сүйетін қауым жиналды. Жиналған жұрт Абайдың қара сөздерін, өлеңдері мен әндерін айтып, ақынның Пушкин мен Гете аудармаларынан үзінділер оқыды. Мәскеудегі Абай ескерткіші 2006 жылы 160 жылдық мерейтойында Қазақстан елшілігі маңайында ашылды. Абайдың бір өлеңінде айтқан, өмірдің ең қызығы бала деген, баланы оқытудан жек көрмедім демекші, біз әрқашан ұрпағымызды өнерге, білімге ынталандырып, Абай атамыздың туған күнінде осы жерге келіп, өлең айтып, домбыра тартып, тойлап жүруге ниет етеміз. Абайдың өлеңдерін осы Мәскеу төрінде осыншама қандастардың басын біріктіріп, өлеңдерін оқу, ол біздің өзіміздің өсіп жатқан ұрпақтар үшін өте маңыздылығы. Және де сыртта жүрген қандастардың басын біріктіріп, өзіміздің ұлы Абайдың өлеңдерін насихаттау, бұл алдағы келе жатқан ұрпақ үшін өте маңызды іс-шара. Қазақтың бас ақыны Абай Құнанбайұлының туған күні Орал өңірінде де ерекше аталып өтті. Өңір басшысы Нариман Төреғалиев зиялы қауым өкілдерімен бірге ойшылдың ескерткішіне гүл қойса, Ақжайықтың ақшағаласы атанған Ақышта Бақтыгереева айтулы күнге орай жас ақындармен кездесті. Ұлы ақын ойшыл Абай Құнанбаевтың артына қалдырған әдеби мұрасы бар қазаққа, адамзатқа ортақ. Ақынның туындылары қанша ғасыр өтсе де өміршең. Бүгін батыс қазақстандық зиялы қауым өкілдері Абай атындағы орталық алаңға жиналып, ақын ескерткішіне гүл шоқтарын қойды. Ақын өлеңдерін, қара сөздерін жатқа оқыды. Тағзым етуге Абай атамыздың басына ескерткіш гүл шоғын қоюға келіп отырмыз. Енді ұлы Абай атамыз туралы мемлекет басшысы айтып кеткен толық адам концепциясын біз әлі толық зерттеп болған жоқпыз. Жастарға біздің айтарымыз Абай атамыздың кітаптарын көбірек оқу керек. Бас ақынның шығармашылығын жас ақындар қалай түсінеді? Қадыр орталығының ұйымдастыруымен өткен адамзаттың алыбы атты кеште ақын Ақштап Бақтыгереева жас қаламгерлермен кездесіп осы тақырыпта ой толғады. Абай оқыған сайын тереңдей түседі. Абай жақындаған сайын алыстай түседі. Абай сол бір биік бізге жұмбақ жұлдыз. Ол солай қала береді ғасырларға. Бірақ өкінішке орай біз Абайды әлемдік биіктікке көтере алмадық. Енді әлі де үмітіміз жастарда. Оқиды тыныштығы болса, бұл болашаққа біздің сеніміміз. Өйткені біз қазір әлем тілін меңгерген жас ұрпақты өсіріп жатырмыз. Абай күні Жұбан Молдағалиев және Хамза Есенжанов атындағы кітапханаларда өзге де әдеби шаралармен айшықталды. Батыс Қазақстан облысынан Ерденбек Жылқайдарұлы, Болат Жарылғасов, Ербол Меңдіғалиев, 24 KZ.
Алақтөбе облысында 4 кітапхана қоры қайта басылған Абай жолы туындысымен толықты. Сондай-ақ ұлы ақынның өмірі мен шығармашылығына қатысты кітаптар ауыл аймақтарға таратылып жатыр. Бұл туралы бүгін Абай күніне арналған іс-шарада айтылды. Ақтөбеліктер ойшылдың ескерткішінің жанына жиналып мерекені атап өтті. Абай күні мерекесіне зиялы қауым өкілдері мен қарапайым тұрғындар жиналды. Шара барысында ұлы тұлғаның өмір сүрген кезеңі, ой толғауы қойылым арқылы сахналанса, жастар өлеңдері мен қара сөздерін оқыды. Абай шығармаларын зерттеуші ғалымдар оның туындылары кез келген ұрпақ үшін құндылығын жоймайды дейді. Интеллектуалды ұлт болуға әрдайым шақырып келген асқар тауымыз. Ендеше осы күнді қазақтың әр ұланы Абайдан мен қаншалықты ұлағат алдым деп есеп беретін күн деп санауымыз қажет секілді. Абай бізге білімді болуды үндеді, намысты болуды, басқа елмен, халықтармен тереземіздің тең болуын, міне қазіргі жаһандану заманында бұл аса қажет. Ендеше Абайды оқу қажеттілік. Өңірде ұлы ағартушының шығармаларына сұраныс артқан, тіпті оған қатысты жарық көрген ғылыми еңбектерді де іздеушілер баршылық. Ал қайта басылған Абай жолы туындысы қазір елді мекендерге де жіберіліп жатыр. Абай шығармалары жылдан жылға құнарланып келеді. Абай жолы кітабы былтыр қайта басылып шығып, биыл облыстың 4 облыстық кітапханаға таратылды. Сұраныс әлі бар. Жалпы Абайға арналған кештер, мерекелік шаралар ол жыл бойы жалғасын таба береді. Мереке облыс орталығында 2 күн бойы жалғасты. Оның ішінде Абай оқуларынан өткен сайыс пен концерттік бағдарламаға ниет білдірген кез келген адам қатысты. Әнуарбек Мырзатайұлы, Болатбек Молдағалиев, Ақтөбе 24 кезет. Ақтау халқы жаппай сенбілікке шықты. Таң сәріден қала тұрғындары жағажайға жиналып, 5 шақырымға жуық жерді қоқыстан тазартты. Таза жағалау атты сенбілікке жастар, аға буын өкілдері мен түрлі сала қызметкерлері белсене қатысты. Көпшілік коммуналдық мекеме жұмысшыларына көмекке жұмылып, күн ысығанша Каспий жағалауынан бірнеше тонна қоқыс шығарды. Таң сәріде қала жағажайына 2000-дай адам келді. Сенбілік туралы хабарлама болған дейін әлеуметтік желілерде тараған. Көпшілік арасында көпбалалы жанұялар да бар. 7 перзент тәрбиелеп отырған Гүлфариза Сыдыққызы маңғыстаулықтарды табиғатты таза ұстауға шақырады. Теңіз жағажайында көп адамдар келіп демалады. Демалғаннан кейін кейбіреуі енді өзінің артынан қоқыстарын тастап кетеді. Сол қоқысты тастамауға, қаламыздың тазалығын сақтауға осы Ақтау қаласының тұрғындарын шақырғым келеді. Сенбілікке келген халық қоқыс алатын қап, күрек, тырмас секілді еңбек құралымен толық қамтамасыз етілді. Экоакция бағдарламасында Каспий жағалауы бірнеше учаскеге бөлінген. Ұйымдастырушылар әр мекеме кәсіпорын ұжымының іс-әрекетін үйлестіріп тұр. Жағалаудағы сәулет мүсіндері қайта сырланып, қураған қамыс қорылды. Ақтау көшелеріне жер асты суы себіліп тазартылды. Әуесқой сүңгуірлер сенбіліктен қалыс қалған жоқ. Бүгін дайверлер қолға су асты аңшылық құралының орнына полиэтилен қапшық ұстап теңізге сүңгіді. Судың тереңдігі 5 метрден басталады. Теңіз түбінен шыны және пластик бөтелке, консерва құтылар жиі табылады. Каспийдің суы мөлдір. Тұрмыстық қалдықтар алыстан көзге түседі. Дала сахнасында өнерпаздар ән салып, сенбілікке қатысқан көпшіліктің көңілін көтерді. Жағажайда спорт сүйер тұрғындар гыртасын көтеріп, ләңгі тебуден сайысқа түсті. Жергілікті ауыл шаруашылығы өнімдері қойылған жәрмеңке өтті. Осылайша кезекте ұйымдастырылған сенбілік соңы мерекеге ұласты. Талғат Исламұлы, Ринат Досалиев, Ақтау 24 кезет. Таза Қазақстан акциясына мемлекеттік күзет қызметінің сарбаздары да атсалысты. 100-ден астам жауынгер Алматы маңындағы Іле Алатауы ұлттық паркінде өткен сенбілікке қатысты. Олар аюсай шатқалы мен жол бойын қоқыстан да азартты. Парк қызметкерлерінің айтуынша таулы аймақтан қысы жазы кісі қарасы үзілмейді. Көбі қоқыс қалдықтарын жинамай тастап кетеді. Әсіресе бір рет қолданылатын пластик ыдыстар, шыны құмыралар жиналып қалады. Әскери қызметкерлер мұндай сенбіліктер экологиялық мәдениетті арттыруға септігін тигізеді дейді. Бұл бастама әрине әр қазақстандықтардың, әрбір адамның табиғатты қорғау өз үлесін қосуға мүмкіндік береді. Және де болашақ ұрпақ үшін таза және жайлы орта қалыптастыруға көмектеседі. Болашақ ұрпаққа таза табиғатты қалдырайық деп айтқым келеді. Ақпараттар легі осындай, сау саламатта болыңыздар.